Сәлем достар, сіздермен мен Нубикпін. Бүгін бізге осы жақта подводный салатын боламыз. Лайк басыңыздар, осындай соңында көресіздер. Осындай үй саламыз. Қазір бірінші біз деген маяқтан Спанч Боб салды. Менің үйім аты Спанч Боб. Осы жақта ойнаймыз. Қаңыздар, енді біз деген маяқта ойнаймыз. Былай. Но не ол қызыл. Вообще, түсінбей жатырмын қызыл не екенін. Давайте стрейт. Мен өліп қалдым. Мен туылдым. Енді жүріңіз. В общем, достар, мен ағылшынға қойып қойдым. В общем, осындайды сіздер түсінесіздер. Но не ол тағы да. Мынау стекло сияқты, мынау терезе сияқты. Абайлап барамыз. Енді болды. Ешнеме болған жоқ. Yes. Алдым, мен бол керек. Болды ең қаңында подводный лодка. Мен енді суда жүзе алам. Yes. Давайте мен суда жүзем. Суда мен дышать ете алам. Yes. Енді Спанч Боб үйлерімізді сала береміз. Қазір достар сала береміз. Былай. Саламыз. Енді осындай Нубикта үй салып жатыр. Нубик күшті үй деп сіздерге ұнаймын. Ойлаймын, лайк басыңыздар, соңында өздеріңіз көресіздер. Осындай Нубикта үй салынып жатыр, күшті үй. Қаңыздар, ол бубка қойып жатыр. Осындай Спанч Боб деген үй. Сіздер Спанч Бобты білетін шығарсыздар. Тісін салып жатыр. Осындай күшті. Мен сала беремін. Күшті мұрны салам, енді көзін салам. Ха. Менікі бәріне күшті болу керек. Мен Спанч Боб деген үйім күшті. Давайте былай саламыз. Былай саламыз. Меқта несін боламыз. Біраз уақытта. Міне, давайте мен салам. Мен саламын. Енді жүзіп. Қаңдар, менде қандай күшті. Енді алдын көрсетем сіздерге. Міне қараңдар, аузын қандай күшті. Мен есік салам. Енді кровать, факел, шырпа қоям. Енді күшті верстак. Енді осындай Нубикта күшті үй шықты. Қаңдар, менде күшті. Осындай Спанч Боб деген үй. Лайк басыңызды, каналға подписаться етіңіздер. Қоңырау шалуды ұмытпаңдар. Қараңдар, күшті Нубикта күшті үй шықты. Подводный. Мен күштімін. Қараңдаршы, қандай мен күштімін. Енді мияқты жол ашу керек. Не тағда өзендер. Болды, мен суларды жауып тастадым. Мен творческіда мен читермін. Мен вообще күшті читермін. Осылай мен күшті адаммын. Енді мияққа бірін істейміз. Енді мияққа істейміз. Міне қараңда қандай менді күшті не істеп тастадым. Мияққа мен читермін. Қараңдар шешмен қалай мияқта үй саламыз. Былай саламыз. Менің ем бәріне күшті. Қараңдар шешмен менің ем вообще күшті болып баратыр. Мен үйлем қараңдар, мен үйем күшті. Мен вообще саламын. Мен вообще шаршамаймын. Мен шаршауды тоғарам. Мен вообще шаршаймаймын. Мен істеймін. Қараңдар, достар, осындай супер сізде күшті үй салынып жатыр. Ол читер болса, ол күшті үй салады екен. Қараңдар. Мен давайте мынақты үйлерді салайым. Достар, осындай күшті суперсіден күшті үй салып жатыр. Творческийді болса да, енді біраз уақыт болды. Мен давайте салам, мен күшті саламын. Енді мияққа мен деген не салам.
мынандай күшті труба саламын мен. Енді мияққа күшті трубадай күшті мен немін, суперсімін, вообще күшті салатын адаммын мен. Вообще приз алатын шығармын ғой, ха-ха. Мен читер болсам да. Осындай күшті читер суперсі күшті үй салады. Осыған обязательно лайк басыңыздар, қоңырау шалуды ұмытпаңдар. Күшті үй салынды, қараңдар шиш, күшті үй. Енді осындай күшті суперсің үйі, енді осы жақта деген мынандай крышалар салып жатыр. Ха-ха, мен крышалар салып жатырмын, мен творческийдамын. Ха-ха-ха, қараңдар шиш, мен ағылшынша осындай достар, в общем, ағылшынша сіздер түсінетін шығарсыздар, ағылшынша жазып қойды ол. Осындай күшті видео шығатын болады, соңында шейін қарай беріңіздер. Ха-ха-ха, мен күшті үй саламын, вообще күшті үй саламын. Мен осындай достар, ол крыша салып жатқан деп ойлаймын. Ол мияққа крышасында не салып қойды, труба, енді ол крышасын салып жатыр. Ол салып жатыр, крышасын салып жатыр. Енді оның үйі күшті болатын сияқты, күшті. Маған ұнап тұрған сияқты оның үйі. Бақ, ол читер сияқты. Читер болса да оның үйі маған ұнайды. Вообще көп салған сияқты. Көп салатын ана. Өзім буржуанияда болса, вообще мына салмайды жасын. Ма, достар. Осыған обязательно лайк басыңдар, қараңдар шиш. Ха-ха-ха, мен де күшті үй салды, қараңдар, мен праудан да күшті боламын, нұқтан да. Вообще күшті боламын мен. Енді оны сырттан көреміз. Осындай суперсінде күшті үй салынды. Осыған лайк басыңыздар, каналға подписаться етіңіздер, қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Күшті үй. Осы сіздерге ұнаса. Мен деген қазір мына суларды толтырып алайын. Болды. Қараңдар достар, маған ұнап тұр. Подводный үй күшті үй. Суперсі күшті работа істеді. Енді мен деген ұшамын, ха-ха-ха, мен күшті суперсімін. Ха-ха-ха, мен күшті суперсімін. Енді проны ісін керек. Мен деген жүріп батырмын, мен деген подводный үйді күшті салам, сәлем. Бүгін біз деген мияққа істейміз, бұлай қазамыз, осындай түсеу жол саламыз. Енді мияққа мынандай үй саламыз, міне. Енді осылай не істейміз, енді бұлай үй саламыз, бұлай саламыз. Болды, нақты істеп тастадым. Енді осындай редстоун қоямыз. Редстоундарды сала береміз, плита қоямыз. Плита, екінші плита, үшінші плита. Енді мияққа землялар қоя береміз. Земля айттым сіздерге керек болып қалар. Осыдан бізде көшіріп алыңыздар болады. Міне мияқта қызыл факел қоямыз. Мияқта редстоун қоя береміз. Енді мияқта жол ашамыз. Енді күшті. Достар, мына природа маған да ұнап тұр шамалы. Достар, осыған лайк басыңыздар. Мен деген мына земля сындырам, менде деген осындай болды. Енді редстоундарды қоя береміз, мияққа шамалы жол саламыз. Енді плита қояды. Міне достар, күшті болды мынаның үйі. Ұнайды, сіздерге ұнаса жақсы лайк басыңыздар, каналға подписаться етіңіздер. Енді мен мияққа ағаш салып қоям. Енді бұлай істейміз, біраз уақыттан кейін. Міне достар, мынау земля безенделіп жатыр, ештеме көрмеу үшін, қазір читер келмеу үшін осындай күшті үй салып жатыр маған. Қазір ол деген үйін безендіреді, мияқта ол кактус нелер салып қойды.
Қараңдар, мен үйім күшті. Достар, осы видео сіздерге ұнайтын сияқты. Осындай 3 үй салынды. Қазір бұл ішін безендірген сияқты. Ол маған ұнап тұр, алмазный блок бәрі. Достар, мынауды вообще не салған, әдемі орындық, әдемі пол, күшті пол. Енді мияқта деген күшті картинка, жүптер күшті. Енді күшті орындықтар салып жатыр, маған ұнап тұр, вообще қатты ұнап тұр. Енді ол кітап, телевизор қойған күшті, телевизор да ұнайды маған, кроваттар да ұнайды. Осындай не күшті. Проға лайк бағыңдар, мынандай күшті демі сундуктар қойған. Қараңдар, қандай күшті үй. Осындай прода күшті үй салынды. Күшті орындықтар, күшті сундуктар, күшті қылыш, керка, броня, телевизор, күшті орындықтар бар. Осындай күшті үй салынды. Осыған лайк басыңыздар, ұнаса. Енді достар, видео аяқталды. 3 адамның видеосы бар. Осыған канал подписаться етіңіздер, лайк басыңыздар, қолыңызға салуды ұмытпаңдар. Осындай видео бәріне сау болыңдар, лайк басуды ұмытпаңдар. Бәріне пока-пока.